Және соңғысы Испания жерінде өтіп жатқан Вуэльта 2012 веложарысының 7-ші кезеңі өз мәресіне жетті. Осы жарыста жерлесіміз Андрей Кашечкин 33-ші көрсеткішке ие болды. 164 шақырымдық бәйгеде неміс шабандозы Йон Дегенкольб үздік көрсеткішке қол жеткізді. Оның уақыты 3 сағат 48 минут 30 секунд. Ал үздік үштіктер қатарында Ликигаз командасындағы Элиан Вивиани мен австралиялық Алан Дэвис. Астана сапындағы шабандоздар Андрей Зейц 59-шы орында, Фредерик Кисяков 93-шы тіркелген, ал Асан Базаев 186-шы орында. Жалпы есеп бойынша Катюша командасының мүшесі Хаукима Родригес 1-ші, Скайп Расайклинг командасының өкілі Кристофер Фрум 2-ші, испаниялық Альберто Кантадор 3-шы орында, ал жерлесіміз Кевин Зейлдрейерс 16-шы көрсеткішке ие.